Тікелей эфирде информбюро. Шығыс Қазақстан облысында дипломмен ауылға бағдарламасы арқылы ауылға арнайы барған жас маман студенттерге сабақ оқытудың орнына соттасумен жүр. Бір қызығы, білім ордасы басшылығының айтуынша, ол қызметкер жұмыс істемесе де 2016 жылдан бері жалақы алады екен. Ал жас ұстаз жұмыс істеуге мүмкіндік бермей, қинап жүрген директордың міндетін атқарушы кінәлі деп отыр. Ешқандай жұмыс істемейді, келеді кетеді. Бұл Барадулиха ауданындағы колледж директорының міндетін атқарушы, бәріне бұрынғы директор кінәлі, мамандығы сәйкеспейтін жас маманды жұмыс қалған дейді. Бірақ маманның өзі мұнымен келіспейді. Обалыма қалған дәл қазіргі басшы 2016 жылы осы кісі келгенден бері қысым көрсетіп, ақыры жұмыстан шығарып тынды деді. 6 айдан соң сот арқылы сотқа жүгініп, соттың шешімімен сотты отып, жұмысына қайтадан тұрдым. Енді істеп атқаныма 3-4 ай болды, маған моральдық қысым көрсетуде. Колледж басшысы бұл сөзбен келіспейді. Ал сот мәселесіне келсек, жас маманнан заңды түрде жеңілуіне жұмысты керісінше атқарған әрекеті себеп болған. Біз оны тарификацияны өткізіп, өтпеген қағаз алу керек еді, одан кейін аттестат өткізіп, одан кейін барып қана шығару керек екен. Біздің жұмысымыз кейін керісінше болды. Жалпы Барадулиха ауданында дипломмен ауылға бағдарламасының аясында бір жолғы көтерме жәрдемақы ретінде 2018 жылы 59 маман 9 миллион 932 мың теңге алған. 17 адамға пәтер алу үшін 0,1%-бен 57 миллион 720 мың теңге берілген. Ал 2019 жылы 15 маман 2 миллион 652 мың теңгені жаңағыдай жәрдемақы ретінде алып, 15-і де баспана алу үшін жеңілдетілген несие алған. Оған мемлекет қазынасынан 53 миллион 25 мың теңге жұмсалды. Дамир Өмірхановта бір жолғы жәрдемақы мен үй алу үшін мемлекеттен 3 миллион теңге алған. Жан Болат Саяз, Кирилл Ефремов, Информбюро, Шығыс Қазақстан облысы.